Қазақ даласында айдаһарлар туралы аңыздар өте көп. Бірақ біз оларды көбіне Қытай немесе Еуропа мифологиясынан көреміз. Ал енді сұрақ, қазақтың өз айдаһарлары қандай болған? Баяғы заманда сайын далада алып, от шашатын мақұлықтар өмір сүрді дейді. Олар көкжал қасқырмен шайқасқан, тіпті батырлармен соғысқан. Қазақ тілінде бұл мақұлықтар аждаһа немесе айдаһар деп аталған. Көптеген ертегілерде олар жерасты патшалықтарында өмір сүрген, бірақ кейде адамдар әлеміне шығып, елді үрейге салған. Айдаһарлар туралы қазақ аңыздары. Қазақ мифологиясында айдаһарлар жиі кездеседі. Аңыздардың бірінде ер төстік жер астына түсіп, 7 басты айдаһармен кездеседі. Ол мақұлық жер асты әлемінің күзетшісі болған деседі. Айдаһар адамдарға жамандық жасағандықтан ер төстік онымен шайқасады. Тағы бір аңызда айдаһарды қазақ батырлары жеңе алмаған, тек бақсылар ғана оларды қуып шығуға қабілетті болған. Олар дұғалар айтып, тылсым күштерімен айдаһарларды жердің түбіне тығып отырған. Нағыз тарихи дәлелдер бар ма? Кейбір ежелгі карталарда қазіргі Қазақстан аумағында белгісіз алып мақұлықтар өмір сүргені көрсетілген. Түркі-моңғол халықтарының аңыздарында да айдаһарлар туралы деректер кездеседі. Ал петроглифтерде ұзын, ирелеңдеген жаратылыстардың суреттері салынған. Бұлар жай ғана аңыз ба, әлде нағыз тарихи бейнелер ме? Қазіргі заманның жұмбақтары. 20 ғасырдың басында қазақтың кейбір шалдары тау ішінде жыландай ирелеңдеген алып мақұлықты көрдік деп айтқан. Олар мұны көк түсті жылан деп атаған. Бұл жай ғана алып жылан ба, әлде ежелгі айдаһарлардың ұрпағы ма? Тіпті кейбір ғалымдар қазақ даласының жерасты үңгірлерінде белгісіз тіршілік иелері болуы мүмкін екенін жоққа шығармайды. Айдаһарлар туралы ертегілер жай ғана миф болуы мүмкін, бірақ аңыздардың қайнар көзі қайда жатыр? Сонда бұл ненің белгісі? Біздің бабаларымыз әлдеқайда терең құпияны білген бе? Айдаһарлар расымен өмір сүрген бе? Әлде біз білмейтін басқа бір құпия бар ма?